Қазақ елінің республика күнін алыс жақын шет мемлекеттерде атап өту басталып кетті. АҚШ астанасы Вашингтонда айтулы мерекеге орай салтанатты қабылдау шарасы өтті. Оған екі елдің байланысын арттыруға үлес қосқан қайраткерлер мен лауазымды тұлғалар сарапшылар қатысты. Толығырақ меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатсын. Ақ үйдің іргесінде тұрған әйгілі Смитсонның өнер мұражайы мен Рендинг галереясында осымен екінші жыл Қазақстанның республика күніне орай салтанатты жиын ұйымдастырылды. Мәртебелі меймандардың арасында мемлекеттік департамент, дипломаттар, сарапшылар, екі елдің арасындағы байланысты арттырып жүрген белсенді азаматтар қатысты. Жиынды ашқан елші Ержан Ашықбаев, мұнда жиналған әрбір адам Қазақстанның досы деп сөзін бастап, екі елдің түрлі саладағы жан-жақты ынтымақтастығына тоқталды. 50-ге жуық түрлі шикізат белгіленді. Литий, мыс, алюминий сияқты пайдалы қазбаларымызға да қызығушылық өте үлкен. Мына іс-шараның өзінде келген бизнес өкілдерінің де қызығушылық үлкен. Өздеріңізге мәлім, біз Қазгеология мен Америка Құрама Штаттарының геологиялық қызметі арасында тиісті меморандумға қол қойып, президент жолдауында қол қойылған жұмыстардың мақсаттардың бірі бұл геологиялық зерттеулердің көлемін ұлғайту. Осы жұмысқа да біз америкалық әріптестерімізді қосайық деп отырмыз. Қазақстандағы ақштың бірінші елшісі болған Вильям Кортни де елімізде республика күнімен арнайы құттықтады. Мен Қазақстан тәуелсіздігін алғаннан кейін елші болып бардым. Содан бері ел көптеген қиыншылықтарды еңсерді. Шетелдік инвесторлар үшін тартымды елге айналды. Этникаралық және ұлтаралық татулық пен бірлікті көрсете білді. Ядролық қарудың қаупын сейілтті. Мен Қазақстанға келмей тұрып, көптеген сарапшылар Орта Азия елдері дербестігін сақтай алмайды. Бір Түркістан мемлекетіне айналады деп ойлады. Бірақ Қазақстан көшпелі салт-дәстүрге сай бірлік танытып, батысты таңғалдыратын жетістіктерге жетті. Мәртебелі меймандар Қазақстаннан арнайы келген Форто Трио ансамблінің өнерін тамашалады. Ертең олар Вашингтонда мерекеге орай арнайы концерт береді. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан.